Барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Олжас. Достар, біз бүгінгі видеода выживаниямыздың екінші бөлімін түсіретін боламыз. Достар, сіздер алдыңғы видеоға бешеный актив көрсетіп тастапсыздар, сіздерге өте қатты рахмет, достар. Және де, достар, менде қазір экранда сол видеодағы топ комментариялар шығарылып тұр или болмаса біреу ғана шығып тұр деп ойлаймын. Айтпақшы, достар, маған бір бала жазып кетті: «Мына иттің атын маған Тозик деп қойшы», — депті. Мен «жарайды» дедім, бірақ Тозик емес, Тузик деген әдемі кететін сияқты деп ойлап отырмын. Бірақ та подписчиктің айтқанын істеуім керекпін, сондықтан да ендігі бүгіннен бастап бұл иттің аты Тозик болатын болады. Ю! Тозик, Тозик деп айтып жүретін болады ғой. Енді, достар, біз алдыңғы бөлімде осы жерден тоқтаған секілдіміз деп қоямын да. Так, мен мына жақта көптеген палка, көптеген неді, топорлар жасап қойған болатын, өйткені мен мына жерді қазып дайындап жатырмын. Өйткені мен қазір мына жерге өзіміздің үйімізді соғатын жерді дайындайтын боламын. Мінекей, бағанағыдай ғана кіріп, мен мына жерден уже кішкентай жерлерді қазып, ағаштарды шауып тастаған болатын. Так, айтпақшы, ана Тозикті бір орында қалдырмау керек бізге. Қайдасың, Тозик? А, мына жақта екен. Так, сен тұр, одан да отырма, өйткені отырсаң қан жүрмей қалады деп. Ой, ошым, қоя салу керек қой ана әзілдегенде. Одан да мына ағаштарымды жинап, үйімізді соғып, сөйтіп істей берген дұрыс қой. Маған әзілді деген тастау керек қой, маған әзіл деген ем, әзілім өтпейді ғой менің. Так, жарайды, қоя берші, болды, не қыламыз оны әзіл пәзіл деп. Так, мына жақтан лопатамызды алып, лопата күрек, сердце, жүрек деп қоясың ғой. Точно қоямын мен, без обидчиктер. Ал мінекей, достар, мен мына жерде әдемілеп тұрып, кеңінен тұрып тазалап тастадым. Короче айтқанда, солайынан, достар, ән айтып кетсең. Так, мына жерде жалғыз өзі тұр екен ағаш. Жаман болып, не жаман дегенде, әдемі, сүп сүйкімді красавица болып тұр екен деп айтып айтып алып, мынаны сындырып тастағым қалай кетті негізінде? О, сиыр, мен сені қазір өлтіремін. Так, все, болды, өлтіріп тастадым. Так, тағы да сиыр миылар жоқ па? Не жақта қыдырып жүрген менің аламда? Так, шошқа, шошқа харам. Е, саған тамақ берейін де, айтпақшы, иә. Так, кормить, жеп ал, жеп ал. Е, міне, жүрегі шығып жатыр, өлтіріп тастайын ба деп қой. Так, мына жерге енді біз өзіміздің әп әдемі нубский біреудің идеясын алып, үй соғатын боламыз. Ол кімнің идеясы десеңіздер, білмеймін, оны танымаймын да. Мен қазір төрт бұрышты үй соғатын боламын не болса да. Так, ең бірінші мынаның барлығын, барлығын ағашқа айналдырып, общем айтқанда, осыны ағашқа айналдырып тастаймыз. И мына жерден біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, мінекей, алтау болды. Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу, міне, осыдан біреу, біреу, екеу, үшеу, төртеу, біреу, екі, үшеу, төртеу, бесеу, біреу, екеу. Е, жоқ, мен былайынан соқпаймын, мен төрт бұрышты қылып соғамын, төрт бұрышты қылып соғамын. Мен төрт бұрышты қылып соққым келеді, өйткені төрт бұрышты болған маған өте қатты ұнайды. Өйткені мен төрт бұрышты болған кезге, короче айтқанда, менде төрт бұрышты үйді мен Майнкрафтты бастағалы бері соғып жатырмын. Сондықтан да мен қазір төрт бұрышты үйді соғатын боламын. Кейін өте әдемі қылып соғатын боламыз. Бірақ мына жерге әдемі үй соғу керек сияқты деп қоямын негізінде ше. Ей, ё-моё, мен Ютубтан идея қарайын дегенше, ема, түн батып кетіпті ғой. Так, е, мынаны көтін, көтін, айыр, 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 Тозик, Тозик, болды, ұйықтаймыз, кеттік, ұйықтаймыз, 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 ұйықта, ұйықта, Тозик, ұйықтап қал, Тозик, ұйықтап қал, тез, тез, Тозик, қазір сен ұйықтамаса, мен таң атады екен. Так, жарайды. Опа, о, мал, оу, оу, қарындас, қарындас, еркек бар, а? Ой, қарып қалды ғой. Так, маған сынып қалатын болды, сынып қалатын болды ғой. Так, бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Ей, қой тұр. Уә, лох, лох, лох. Мистер Лох, лохтың, лохың, лохы. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты ма? Так, алты, жеті, сегіз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бір, екі, үш, төрт, бес. Так, мына жақты былайынан созу керек екен ғой, ё-моё. Так, мына жақта екеу ақ болып қалады екен ғой, иә. Так, жарайды, онда мына жақтарды қазып бастауымыз керек. Тез, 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 крипер келе жатыр, крипер келе жатыр екен. Так, крипер өлтіріп тастайыншы мен. На, кел, жарылшы, кел, жарыл. Өлтіре алмайсың сен мені по любому, айттым ғой ана, өлтіре алмайсың сен мені. Ей, ей, итім, не істеп жатырсың, ей? Ё-моё, ой, ё-моё, суды бетіме шаштың ғой ау. Е, айтсай кішкене, ё-ма, адамға, ё-пошамай. Так, жарайды, мына жақты бүйтіп қазып, қазып тастау керек. Ё-ма, әлі де қазу керек мына жерді, ё-моё. Мен қазір мынаның бәрін қазамын деген сөздер жер басып қалады ғой. Қазір мен сендерге өлең айтып беремін. Ла ла ла. Так, болмай қалады екен ғой. Так, жарайды, мына жақтарды примерно осындай қылып қазсам, осындай бір размерде қазсам, жетіп қалатын шығар деп ойлаймын. Енді қазір мына стопқа қойып, қазып алайын, үйдің формасын істеп алайын, и сосын видеомды қайтадан қосатын боламын. Мінекей, достар, менің үйім примерно осындай болып шығатын болады. Иә, анда ауылдағы, осы Майнкрафттағы ауылындағы ше, андай кузница болады ғой, сол сияқты қылып соғайын деп жатырмын. Білмеймін, осындай үй соғамын, әйтеуір постоянно осындай үй соғамын. Болмаса төрт бұрышты үй қылып соғамын, болмаса дөңгелек үй соғатын боламын. Ё-моё, дөңгелек үй соға салу керек еді. Ай, ё-моё, мен миыма келмейді ше сол, блин. Е, жарайды, қоя берші, осы кузница үйдің өзі керемет қой. Майнкрафттың логотипі деуге болады. Жоқ, Майнкрафттың логотипі емес, ол машина жүрген зат қой ол негізінде. Так, бізде осындай болатын болса, так, біз онда есікті осы жақтан жасаймыз біз есікті. Так, былайынан екі блок, екі блок, міне, осы жерде ортада бір есік тұратын болады. Так, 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 қоя тұрыңдар. Біреу, екеу, анамен үшеу ма? Так, жарайды, үшеу, төртеу, бесеу, міне, бес блок көтеретін боламыз қабырғаны. Өйткені біздің басымыз тиіп қалмау үшін, қазір басымыз тиетін болса, ойбай басым, айбай басым деп, басымыздан шишкадан шишка, бастан бас қалмайтын болады. Сондықтан да бес этажға, ой, этаж десе, ё-моё, бес қабырға, в общем, бес блокқа көтереміз. Блок, блок, міне, енді миың істеп жатыр, Олжас. Так, осылайынан барлығын істеп шығуымыз керек. Қазір бүгінгі серияда мен үйімді жасап бітіруім керекпін. Өйткені мен қазір бүгінгі серияда үйімді бітірмейтін болсам, е, бауырым, сәл әрі тұрсай, мен үйімді бітіруім керекпін. Әйтсем, превьюм жаман болып шығады әйтсем. Е, мына ағаш деген надоел ғой. Үй соғатын кезде осындай ағаштар неге тұрасыңдар сендер, а? Олжас братан үй соғып жатыр деген кезде, е, в общем, мен үй соғып жатқан кезде вообще өспеңдер. Бұл жерге болмайды сендер өсуге. Өспеңдер, өңбеңдер, көбеймеңдер. Ан бопты, қоя салшы, болды, мақұл. Так, мына жерден төрт блок қана қалыпты. Так, бізде, ё, ағаш бітті ма, не? А, жоқ, мына жақта ағаштар бар екен. Армен қарай ағаш бітіп қалса, жермен істеп кете беретін. Қасыма кеп үрмеші, мен саған қанша айтамын, қасыма кеп үрме дедім. Миымды ашытасың сен, қазір қасыма келіп үре бересің, үре бересің. Одан кейін мен сені қазір өлтіріп тастап, етіңді жеп қой. Бауырым, тұрсай ары, үйімді бітірейін де, құршы былай, ё-моё. Сені отырғыза салуым керек еді негізінде, ё-моё, бекер тұрғызыппын негізі ше. Так, точно бірдей қылып соғып отырмын ба мен мына жақта? Бірдей екен, бірдей екен. Так, бізде мына жерден былайынан есіктің үстін жабайық. Так, осылайынан. И бізде, о, о, міне, енді үйге ұқсап келе жатыр. Так, ал енді мынаның крышасын жауып тастайық осылайынан. Осылай, осылай, фук, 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 ей, фук, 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 о, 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 міне, міне, міне. Міне, енді үйге ұқсап келе жатыр. Так, осылай, осылай. Енді бізде блок біткен жоқ шығар. Міне, бар екен әлі ағаштар. Так, осылайынан, хопа, хопа, хопа. Ой, опа, опа, опа. Опа, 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 не деп өлең айтып кетсең. Так, опа, торговецтің дауысын естіп отырмын мен. Так, торговец. О, бауырым, қалай жағдай, не сатасың? Осы өмірі бір ең дұрыс заттар сатпайсың сен ше, құршы. Өу, ештеңе көрмедің сен, мақма. Ештеңе көрмедің сен, мақма. Ешкімге айтпа. Айтсам, мен сені өлтіремін, ұқтың ба? Так, жарайды. Е, не деп жатсың сен маған деп қоясың. Так, қума, Олжас, қума. Так, мына жақтың барлығын сындырып тастасақ, қазір есік, терезе жасап тастайық. Есігіміз бар, терезе жасау керек. Так, бізге мынаны былайынан фук фук еткізіп көтеріп тастау керек. И мына жерден терезе жасау керек бізге, по идее. Так, осылайынан, осылайынан әдемі, все, болды. Осылайынан четко болып тұр. Так, ал енді осылайынан четкосын жасаймыз деп қоясың да, иә. Так, осылай, так, мына жақта ұзын терезе тұрмайды, осындай, осындай бөлек бөлек жерлерде терезе тұратын болады бізде. Так, жарайды, тұра берсін осылайынан. Мына жерінде терезесін жасайық десек, ары бетте жерді қарап отырады екенбіз ғой, ё. Е, бірақ нормально, ол жақтарды кейін тазалап тастайтын боламын. Так, біз мына жерден енді маған не жасау керек, аты қалай еді? Есік жасау керек. Есікті алып алайық. И мына жаққа хопа деп есікті фук еткізіп қоя саласың. Онша. Так, ал енді мына жақтан осындай 18-ін жасайық. 18-і жетіп қалатын шығар деп ойлаймын. Е, бля, мына жаққа жетпейтін сияқты ғой, ё-моё. Или жете ма? Осылай, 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 осылай. Бауырым, мен саған не дедім? Е, е, кетші, е. Е, кетші, болды, отыршы сол жақта, ё-моё. Надоел шығардың ғой сен. Так, мә. Ойбай, ойбай, мынаны бекер ғой. Сындырып тастаймыз. Хопа, хоппана, хоппана. Қазір әдемі қылып істеймін мына жерді ше мен. Так, тағы да бір 12-сін алып алайық. Так, хопа, хопа. Опа, опана, опа, опа. О, міне. Так, ал енді бізге мына жерге, аха, қазір мен әдемі қылып бір жер, әдемі қылып істейтін боламын қазір үйімізді. Так, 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 так. Маған енді палка керек. И сосын маған мына жерден забор қажет. Алты забор жетіп қалар деген ойдамын. Так, былайынан біреуін қояйық, қоятындар. Так, ё-моё. Мына былайынан, ой, ё-моё, мынаны екеуін қойып қойдым ғой қоса. Так, ал енді мына жерде андай зат тұратын болса, қазір күтетіңдер, күтетіңдер. Қазір, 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 қазір мынау керек маған. Аха, аха, аха. Деп жетер болып кетті. Так, ойнайтам болды. Былайынан істейік, қумай барлығын әдемі қылып, четкий қылып істеуіміз керек. Так, ал енді хопана, хопана. О, міне, әдемі болып шықты. Так, ал енді мына жерлерге де осылайынан істеп шығу керекпіз. Так, ема, уже түн батып жатыр ма? Ема, не деген күн болды мынау, мына бетімен кеткен. Так, ал енді осы 12-сі жетіп қалады, бітіп қалады осы 12-мен, даже артылып қалады. Так, все, болды, әдемі. Енді мына жерге де осыны қойып шығайық. И мына жерге, е, жоқ, мына жерге қойып керек емес, қойып қойғанда ше. Так, все, болды, енді ұйықтап қалу керек. Ұйықта, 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 ұйықта. Әлі күн батпапты ғой. Так, мінекей, біздің үй осылайынан шығып жатыр енді. Білмеймін енді, жаман ба, әдемі ма, білмеймін. Кейін мына крышасын істеген кезде әдемі болып шығады деген ойдамын. Келесі бөлімде крышасын істеп шығатын боламыз, достар. Осымен менің өзімнің видеом аяқталды, достар. Бүгінгі видеода өздеріңіз көргендеріңіздей, үйді соққан болатынбыз, бірақ та үйіміз до конца бітпей қалды. Ал уайымдамаңыздар, ол үйді келесі бөлімде крышасын міндетті түрде бітіріп тастайтын боламыз. Және де біз бүгінгі бөлімде мына өзіміздің итімізге атын қойған болатынбыз. Подписчиктің айтқан атын, Тозик деп атын қойып қойған болатынбыз. Өте жақсы, керемет ат. Ал сіздермен бірге болған мен, Олжас, және менің қасымда Тозик. Қош, сау болыңыздар. Давайте, видео ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.